келгенше ұйқыдан тұр. Сез етем. Неге ерте? Мен ұйықтағым келеді, анама барғым келеді. Кені әскерде сағат 6:30-да ояну керек, алсаң қалай ойладың? Тез. Сендер үйлерінде емессіңдер, тездетіңдер. Ұйқыдан тұруға 45 секунд беріледі. Мен сендерден нағыз сарбаз жасаймын. Далаға шығамыз, сапқа тұрамыз. Гол. Кен. Тездетеміз сарбаздар. Сарбаз, әлі тұрсың ба? Кен, тез. Гол. Сарбаз, тездет. Далаға шығамыз. Жүгір. Гол, сарбаз, тездет. Кен, тездет. Жүгір. Бір қатарға сапта. Жүл. Тәк тұр. Қатарда тұрсыңыз. Маған кел. Құп болып. Сұжын, ұза, қатардағы тұрсыңыз. Сіздің бұйрығыңыз бойынша келіп тұр. Кері, бұрын. Жауынгер тұрсыңыз. Бөлімше командир болып тағайындалады. Ал сен осылар үшін жауап беретін боласың. Құп болып. Сапқа адам бас. Тек тұр. Оға. Баттығуға адам бас. Бөлімше тоқта, бір қатарға саптау. Жүл, тек тұр. Жауынгерлер, қазір кедергілер жолағының екінші кезеңіне дейін жүгіреміз. Жүгір, бас. Жүгіреміз, тоқтамаймыз. Жүгір, жауынгер. Екі. Жаттығы жасауды аяқтаймыз. Тұр, сапта. Жүл, тек тұр. Осымен жаттығы аяқталды. Қазір казармаға барамыз. Жуынатын жаттарды аламыз. Сосын жуынуға барамыз. Казармаға. Адым. Бұл балалар әскерде не істеп жүр? Өз елінің нағыз азаматы нені білу керек? Тіпті кішкентай болса да, Қазақстанда біз алғаш рет болашақ отан қорғаушылардың көзімен әскери ерліктің қалай шыңдалатынын көрсетеміз. 6 бала әскери дайындықтың барлық кезеңдерінен өтіп, Қазақстан әскерінің жауынгері ретінде түрлі дағдыларды меңгереді. Тез, жинақ заттарымызды аламыз. Шығамыз, далаға шығамыз, сапқа тұрамыз. Жүгір. Ал енді жауынгерлер, сендерге түсекті қалай жинау керектігін түсіндіреді. Яғни жарғы бойынша. Одан кейін екінші ақ жайман аласындар. Көрпен аламыз. Әрбір төсектің жиегін осы құралмен жеп шығасындар. Түсі ғой. Дәл сұл. Әскери жарғы бойынша төсек жинауға 5 немесе 10 минут уақыт береді. Төсек жинауға кіріс. Бұл әскер, есіңде болсын, төсекті бұлай жинамайды. Қайтадан төсек жинауға кіріс. Дұрыс, барлығың түкі керемет. Үйрендіңдер ме? Дәл! Барлығың түкі керемет. Күнде осылай жинайтын боласыңдар. Бұл әскер, әлі-ақ үйреніп кетесіңдер. Түсінікті ғой. Дәл! Ал енді киінуге кіріс.
Каптал, түзел. Кек тұр. Кері, бұрыл. Сарбас, сен үйде өзің кейінесің ба? Жоқ. Олар күлкіні. Не анау? Белбегің жөнде. Жағаң түзір. Сен де. Барлығы. Жинақтау. Бастан-бастап, аяққа дейін. Белдік түзе. Дәр солай. Сұзан, мұрза. Сұрақ қоя бола ма? Сұрақ қоюға бола ма емес, жарғы бойынша рұқсат сұрайсың. Рұқсат. Шыран, мұрза, бүгін есіміз? Жауап берем. Бүгінгі сабақта Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің түрлерін және де әскери жарғының не екенін түсінетін боламыз. Одан кейін практикалық сабақта кедергілер жолағынан өтетін боласыңдар. Түсінікті ме? Дәл солай. Жөн. Тек тұр. Оға. Аңға шуге. Ады. Бас. Бұл не сұмдық тағы? Мен келе салып үлгермен. Алмаған бұйрық бере береді. Біз әл бала емес біз бе? Әскер емес. Жәрәйт, біз әскерге келгіміз келді. Қызық емес бе? Бірақ келе салып, маған бұйрық береді деп ойламаппын. Отырыңдар жауынгерлер. Ас болсын десантшылар. Рахмет. Түй, бұтқа мамен бұтқа жегім келмейді. Онда, анаңа хабарласты, саған пицца мен кола келген сұра. Сенен шен жоғары адам сөйлеп тұрғанда орныңнан тұр, сарбас. Егер әскерге ойнап күлу үшін келген болсаң, өте қатты қателесесің. Әскери жарғының маңызды тармағын есіңде сақта. Қасыңдағы жауынгерді сыйла, оған көмектес. Әрқашан қолда. Дәл осылай жалғастыра беретін болсаң, кезектен тыс кезекшілік етесің. Түсіндің бе? Түсіндім бе. Жарғы бойынша құп болады деп жауап береді. Отыр. Мен мұзықтық жасаған жақсы өрем. Алында тұрған не бар екен? Терезеге тас лақтырамында қаша жөнелем. Мені бір-бір кім ұстап алып? Оны бәрі-бір мен жасады деп кім дәлелді? Тек тұр. Түй, таңет пастан тұрғыз бал. Күннің астында міне шыжып тұрмыз. Маза қылғандарымы, мен шағымданамын. Бұның бәрі біздің қамымыз үшін. Ертең өмірде керек болады жақсы дағдылар. Тоқтат шағымданым, сарбас. Оны әскерден тіс кезде жасай деп түсінікті ме? Бұл әскер. Бұл жерде бағынуға міндеттісің деп түсінікті ме? Қоп болады. Мен бұндай боларын білгенде мүлдем келіспес едім. Бұл жерге келмес едім. Біреуге шағымданғым келіп тұр. Жүл! Тек тұр! Әңгімен доғарамыз, жауынгерлер. Сендер болашақ отан қорғаушысыңдар. Сендерден басқа ешкім емес. Түсінікті ме? Дәл солай. Кешегі сотқарлар, аналарының еркелері. Әскери казармада жас жауынгер мектебінен өтуге бел байлаған 6 кейіпкер. Олар әскери өмір мен азаматтық өмірдің қандай айырмашылығы бар екенін үйренеді. Алдарында нендей сынақтар күтуде? Қызық оқиғалар ма, жоқ әлде қиын сынақтар ма? Бізден бірге болсаңыздар, бәрін бірге көреміз. Назар аудар. Солға. Сыныпқа қарай. Адым. Бас. Оң иығыңға. Оң иығыңға.
Бөлімше, тұр! Тек тұр! Назар ортаға! Бөлімше, сабаққа дайын! Бөлімше, командирі! Қатардағы Тұрсынов! Саламатсыңдар ма, десантшылар! Саулық тілейміз, сержант мырза! Еркін тұр, отыр! Еркін тұр, отыр! Жауынгерлер, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан қарулы күштері. Жазып алыңдар. Қазақстан қарулы күштері үшке бөлінеді. Құрлық әскерлері. Құрлықта жүргізілетін әскери іс-шаралардың барлығын құрлық әскерлері жасайды. Екіншісі, әуе қорғаныс күштері. Яғни біздің жеріміз бен аспанымызды қорғайтын осы қорғаныс күштері болып табылады. Үшіншісі, жазып алыңдар. Әскери теңіз күштері. Мен түсінбедім, қатарда қуанышым. Саған орнынан тұруға кім рұқсат берді? Отыр. Аға, ішің түсіп кетті. Қашан қаруларға барамыз? Қашан мылтық атамыз? Әскер қатарында болсаң, жауынгер, оның бәрін білетін боласың. Жалпы әскери жарғыға сәйкес, өзіңнен шені жоғары қызметкердің рұқсатынсыз. Орнын тастап кетуге рұқсат етілмеген. Түсінікті ме? Дәл солай. Сержант мырза, сіз ылғайда жарғы деп айтасыз, жарғы дегеніңіз ол не? Жауынгерлер, жазып аламыз. Әскери жарғы әскердегі ең басты құжаттардың бірі. Яғни бұл жерде әскери қызметкердің өмір сүру тәртібі жазылған. Естеріңде болсын. Қазақстан әскерінде жарғының төрт түрі бар. Бұл қарулы күштердің ішкі қызметінің жарғысы. Онда әскери қызметкердің құқықтары мен міндеттері туралы айтылған. Гарнизондық және қарауылдық қызметтердің жарғысы әскери объектілердің қалай қорғалу керектігін сипаттайды. Саптық жарғы сапқа дұрыс тұруға, қару-жарақпен жүруге және командирлерді қалай қарсы алу керектігін үйретеді. Тәртіптік жарғы әскери тәртіпті үйретеді. Мен әскери жарғының не деген түсіндім. Ол мен күн тәртібі сияқты. Ол жерде қашан тұрамын, сабаққа қашан барамын, қашан тамағымды ішетінім бәрі жазылған. Мен барлығының жоспар бойынша болғанын жақсы көрем. Бұдан әрі жас жауынгерлердің қандай жағдайға тап болатынына куә боласыздар. Командир оларға қаншалықты күрделі сынақ дайындаған екен. Бізбен бірге болыңыздар. Ендеше жауынгерлер, басқа сұрақтарың болмаса, келесі сабағымыз кедергілер жолағы. Бірден бірінші күнде ма? Болды, шуламаңдар. Тоқтат. Кедергілер жолағы. Келесі сабағымыз. Түсінді ма? Иә. Бөлімше, жүл, тәк тұр. Жауынгерлер, бүгінгі сабағымыз кедергілер жолағынан өту. Кедергілер жолағынан өту жауынгерлердің кез келген жағдайда, соғыс жағдайында, немесе басқа да кездесу оқиғаларда бұйрықты оңай әрі жылдам орындауға үлкен септігін тигізеді. Осы жаттығуды жасайтын жауынгерлер өздеріне сенімді әрі баталырақ келеді. Біткен жеріміз осы шығар. Кедергілерден өту адам қозғалысының барлық түрлерін көздейді. Бұл жүгіру, жүру, секіру, және жорғалап жүру, және өрмелеу. Жауынгерлер, кедергілер жолағынан өткен кезде бірнеше этапты. Түсінікті ме барлығы? Дәл солай! Кіріс! Біріншілер, алға! Басында ойла! Тезет өт! Екіншілер! Қалма! Астынан өт! Үстінен секір! Астынан өт! Тез! Секір! Бол! Жүгір! Қалма! Қос! Жүгір! Қалма! Мен осы сынақты қатты күткен едім! Ой, мен де спортшым! Ең үшінің тұрғыдан ең үздік болған керемін бұл? Бас! Жүгір! Барлығы өте керемет өтті.
Өзім спортты қатты жақсы көремін. Әскерге әкем, ағам қызмет еткен. Мен де қазір қызмет етіп жүрмін. Барлығы өте жақсы. Жүгір. Қос, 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 қос. Қатардағы жауынгер Қуанышов. Маған кел. Қатардағы жауынгер Қуаныш, сіздің бұйрығыңыз бойынша келіп тұр. Жауынгер, мен саған бағана не дедім? Мен саған ережелерді түсіндірген кезде мұқият тыңдамадың. Солай емес пе? Е-е. Сол себепті ережелерді дұрыс орындамай үстінен секіріп жүрсің. Осылай бауырларын тастап кетесің бе? Жауынгердің басты міндеті бұйрықтарды бұлжытпай орындау. Жүр. Тік тұр. Кедергілер жолағын қайтадан өтесің. Құп болады. Жүгіре, бас. Жүгір, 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 жүгір. Жегір. Тоқтама. Тоқтама. Жегір. Асқан өт. Туу, шашадам. Неге қайтсың келеді? Жүгір, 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 жүгір. Тоқтама. Алма. Өт, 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 өт. Жүгір, жүгір. Тоқтама, тоқтама, тоқтама. Жүгір, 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 жүгір. Тез, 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 тез. Жүгір. Тіпті. Жауынгерлер, бүгінгі оқу жаттығуды аяқтадық. Ал енді сендерді көптен күткен түскі ас күтіп тұр. Сол, қат. Ады, бас. Бір, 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 екі, үш. Жауынгерлер, түскі ас ішуге отырамыз. Ас болсын, десаншылар. Меніңше, қатардағы жауынгер Қуанышты алатын болсақ, ол өте жақсы бала. Бірақ тәртібі нашарлау. Тәжірибе бойынша бұндай балаларға күн тәртібін, субординацияны қатаң ұстану жақсы әсер ететін білем. Әскер балаларды өзгерді. Баланың нашар мінез құлқы оның айналысатын ісінің жоқтығының салдары. Балалар іші пысқандықтан немесе жайдан жай зұлымдықтан. Балалар бірін-бірі бұзық болғандықтан мазақтамайды. Айналысатын істері жоқ болғандықтан сотқарлық жасайды. Тәртіп дегеніміз не? Тәртіп қоғамдағы мінез құлықтың негізі. Жасқа толмаған балаларға арналған фильм.